Бүгін бала тәрбиесіне қатысты бармақтай ой қозғайын деп отырмын. Бала тәрбиесі негізінде құрсақта жатқан шағынан басталады деп жатады. Менімше тіпті одан әрі анасының көңілінде, әкесінің белінде жүрген кезінде басталады десем қате болмайды. Олай дейтінім, сол балаға негізгі мінез тәрбиесін беретін ата-анасы екенін ескерсек, олардың тегі, ген, тазалығы, қаны дұрыс болмаса, құрсаққа шақалақ болып біткен немесе туған баласы мың жерден тәрбиелесең де дұрыс болмайды. Қанына тартқан, тегіне тартқан деп қазақтың осы тек дегенге көңіл бөлетіні содан. Қиянатшыл жаман адам көрсе қазақ тексіз дейді. Яғни арғы тамырында бір қателігі бар деп таниды. Қазақ жеті атасын біледі дейміз. Ол тек қана өзінің жеті атасы ғана емес, сонымен бірге басқалардың да жеті атасын түгендеп отыратын шежірешіл халық болып келеді. Ондағысы өз тектерін біліп, туыс туғанын түгендеп, қан жақындығын сақтап отыру үшін ғана емес, сонымен бірге басқалардың да жеті атасын білу арқылы кімнің текті, кімнің тексіз екенін анықтап, жұрт біліп отыру үшін керек болған. Туымысынан қаны қарайған қиянатшыл адамдар болса, немесе қандай бір жаман іс қылса, ол сүйекке таңба болды деп айтады қазақ. Сүйек деп отырғаны жаңағы тек. Яғни жаңағы жаман іс осы әулетке жаман атақ болып жабысып, халықтың санасында жылдар бойы өшпестей қалып қояды. Ендігі жерде ондай адамдарды тексіз деп танып, ондайлардан қыз алып қыз бермеуге тырысатын болған. Айналып келіп, соның бәрі ұрпағының тазалығын сақтап, сапалы болу үшін қажет. Ондай қоғамда өмір сүрген адам қателеспеуге тырысады. Кімнің жұрт алдында қара бет болғысы келсін? Тек өзі ғана емес, тұтас ұрпағы қара бет болмас үшін жаманшылықтан қашық жүретін болған. Міне, тұтас қоғам алдындағы, басқалардың алдындағы жауапкершілік деген осы. Қазақтың текке мән беретін осыдан. Енді кезекте бала туды дейік. Мінез болмысының белгілі бөлігі қан арқылы, ген арқылы берілсе, ары қарай тұлға болып қалыптасуында қоршаған ортасы, ата-анасының рөлі ерекше. Әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішеді дейді қазақ осыны. Енді қараңыздаршы, айтайын деп отырғаным, қазақ осыны әкені тыңдаған оқ жонады, немесе шеше тыңдаған тон пішеді деп айта ма? Айтпайды. Әкені көрген немесе шешені көрген деп отыр. Әр солардың жақсы істерін көріп, өссе ғана жақсы болады деп отыр. Бұл жерде көру сөзі тура мағынасында қолданылып тұр. Баланың көбінде барлық дүниені визуалный қабылдайтынын айтып отыр. Сонда бала құлақпен емес, көз арқылы алады екен ғой тәрбиені. Бір нәрсені былай жаса, олай жаса деп мың рет айтқанның орнына бір рет жасап көзіне көрсетсең, соның эффектісі, әсері күшті болады. Сондықтан балалардың алдында өзімізді дұрыс ұстап, үлгі көрсетіп, дұрыс жүріп үйренуіміз керек. Өзіміздің қолымыздан келмеген істі балаға былай жаса, олай жаса деп талап ету ақымақтық. Ақыл айтпас бұрын адам сол істі өз бойына өлшеп, менің қолымнан осылай жасау келе ме деп ойланып көру керек. Біз осыны көп ескере бермейміз. Міне ағайын, балаға тәрбие осылай беріледі. Қазақтың тәрбиелі деген сөзді кейде көргенді деп айтатын осыдан. Сіздермен болған Нұрдәулет Есеғазы, қазақ мінезі. Видео ұнап жатса лайк басыңыздар, басқалар көру үшін бөлісіп таратыңыздар, менің каналыма жазылыңыздар.